Ермек Нарымбай туралы соңғы жаңалықтар. Шалкет ұранның авторы азаматтық белсенді Ермек Нарымбайға жазаны жеңілдетуден бас тартылды. 26 қарашада Алмалы аудандық соты Ермек Нарымбаевқа тағайындалған мерзімінің 1/3 аяқталды. Сондықтан оны шартты түрде мерзімінен бұрын босату немесе өтелмеген жазасын айыппұлмен ауыстыру мүмкін болды. Яғни заң тілмен айтқанда колонияда өтеу жеңілірек жазамен ауыстыру. Азаматтық белсенді бұл мүмкіндікті пайдалануды жөн көрді. Ермектің адвокаты Жанара Балғабаеваның айтуынша, олар процеске тыңғылықты дайындалған. Қорғаушы тарап барлық құжаттарды, соның ішінде өтелмеген жаза үшін айыппұлды төлеуге болатын ағымдағы шоттан үзінді көшірме, колонияның өзінен анықтама, басқармамен хат алмасуды ұсынды. Нарымбаевқа тағайындалған жазаға қатысты қадағалау органмен хат алмасу болған. Ол бойынша тиісті шағым жасалған, бірақ нақты жауап алынған жоқ. Біз 22 маусымдағы айыппұл туралы айтып отырмыз. Оған орнатылған сим картасы үшін, содан кейін ол үшінші жағымсыз мінез-құлық дәрежесін алған. Сотталушының жазаны өзгерту туралы өтінішінен бас тартуына осы себеп болды делінген Нарымбайдың әлеуметтік желідегі парақшасында. Тиісті шешімді 13 желтоқсанда Қонаев соты шығарғаны атап өтілді. Инкассациялау мерзімі енгізілгеннен кейін 6 айдан кейін аяқталады, яғни 22 желтоқсанда. Осы уақытқа дейін Қонаев қалалық сотының кешегі шешіміне апелляциялық шағым түсіреміз. Сондықтан бұл жолы шешім оң болып, Ермек бостандыққа шығады деп сенейік, дейді Балғабаева. Белсенді оппозициялық қызметімен танылған Ермек көп қуғын сүргіннен кейін 2016 жылдың жазында Қазақстаннан кетіп, содан бері Украинада тұрды. Сонымен қатар ол әйгілі Шалкет ұранның авторы ретінде танымал. 23 қаңтарда Нарымбайдың Қазақстанға қайтып келе жатқаны белгілі болды, бірақ 6 ақпанда ол келген бойда ұсталып, Алматыдағы тергеу изоляторына қамалды. 29 маусымда белсенді азапталғанын айтып, аштық жариялаған болатын.